20-шы ғасырдың басында ұлттық бірлікті нығайту идеясын алға тартқан рухани зерделі игі жақсылар қазақтың ұлттық идеясын жасау міндетін өз мойнына алды. Нұрсұлтан Назарбаев. Өткен ғасырдың басында жаһандық рухани және мәдени қозғалыстардың дүмпуімен ояна бастаған қазақ даласында рухани зерделі жас толқын дүниеге келді. Туған даласының эпикалық кең тынысын бойына сіңірген, тал бесіктен ерлік, өрлі рухымен сусындаған қарымы күшті бұл толқын ел мүдесін оның рухани мұраттарын тартынбай қорғауды мақсат етті. Дәуірлер астасында жаһандық соғыс пен үш революция тұсында туып, өзін алаш деп атаған бұл қуатты қозғалыс халықтың арман үмітіне, жүрек тебіренткен арманына айналды. Бұл толқын қазақ халқы жаңа заманмен ек тірестіріп тең тұрса, әлемнің озық державаларының қатарынан қалмаса деген тарихи мүдде тілекті ту етіп көтерді. Жиырмасыншы ғасырдың басында ұлт азаттық қозғалысының басына жаңа адамдар келді. Бұлар саяси күресті негізінен таңдап алған, сондықтан сол бір құбылыс деп айтуға болады. Міне сол кезде тағы да бір үлкен елеулі оқиға, елдің әсіресе ауқатты адамдардың балаларын оқу орындарын әртүрлі деңгейдегі бере бастауы. Алдын қазақ оқығандары шыққан. Бұлардың көпшілігі жаңағы социалистік идеялармен таныс болған. Міне осы саяси, бұлар сол жақта жүріп саяси күрестің мектептерінен өткенін байқаймыз. Ресей империясының шет аймақтарында ұлттардың оянуы 19-шы ғасыр мен 20-шы ғасырдың шебінде жүзеге асқандығы белгілі. Осы орайда қарқаралы петициясын атауға болады. Бұл маңызды құжат 1905 жыл шілде айында қабылданғаны белгілі. Қабылданғанда 16 мың адам қол қойған, кәдімгідей үлкен толқу кезінде құпталған құжат. Осы құжаттың мәтіні соңғы жылдарға дейін белгісіз болып келген. Осы соңғы жылдары бұл құжат табылып мұрағаттардан қазір зерттеуге ілікті. Қарқаралы петициясымен қатар патшаға жіберілген телеграмманың да мәтіні белгілі болып отыр. Бұл орайда айта кетуге болады. Мына белгілі өлкетанушы осы құжаттарды талмай жалпай іздеп тапқан ардагер кісі бар. Ол кісінің есімі Болатбек Насиров. Патша үкіметі күреске белсене араласқаны үшін азаттық қозғалысына қатысқандарды қудалауға ұшыратты. Ұстады, қамады, жер аударды. Газеттерді жапты. Халықты оянуға үндеген кітаптардың таралымдарын түбегейлі жойды. Архивтерде бірінші дүниежүзілік соғыста қорғаныс құрылыс жұмыстарындағы қазақ жастарын қорғау миссиясын атқарып жүрген қазақ интеллигенциясы өкілдерінің 1917 жылдың наурыз айында Минскіден Қарқаралыға жолдаған жеделхаты сақталған. Онда сол жылғы Ақпан революциясына қатысты барлық халықтар үшін бостандықтың, теңдіктің, туыстастықтың күні шықты делінген. Жеделхат жаңа демократиялық құрылымды қолдауға барлық ұлт ұлыстар мен тізе қоса отырып құрылтай жиналысына әзірлік жүргізуге шақырады. Кім мал өсіріп, жер өңдіп табыс тапса, жер соныкі деген ұран тастайды. Құжатқа болашақ алаш қозғалысы мен партиясының жетекшілері Әлихан Бөкейхан, Міржақып Дулатов тағы басқалары қол қойған. Бұл құжаттың интернационалдық және демократиялық идеялары кейін жаңа қозғалыстың саяси платформасының негізін құрады. 1917 жылы шілде айында Орынборда өткен бірінші бүкілқазақ съезінде алаш саяси партиясын құру туралы шешім, ал сол жылғы желтоқсанда өткен екінші бүкілқазақ съезінде алаш автономиясын құру туралы қаулы қабылданды. Алашорда үкіметі жасақталды. Еуропа білімі мен тәрбиесіне жетік бұл адамдар интернационалист болып қалыптаспауы мүмкін емес еді. Қазақ жерінің жаңа үй, жаңа ордасын олар бүкіл Қазақстанның әр тілді алуан конфессиялы халқымен бірлесе отырып тұрғызуға ниет етті. Ешкіммен таласып, тартысу қозғалысының жоспарына кірген жоқ. Екінші бүкіл Қазақ съезінде бұл мәселеге баса көңіл аударылды. Мәселен, алаш автономиясы уақытша
ұлттық кеңесіндегі 25 орынның 10 орны басқа ұлт өкілдерінің үлесіне берілді. Алаш әскері орыс офицерлерінің қатысымен жасақталды. Алдағы уақытта жариялануға тиісті қырғыз өлкелік автономиясы туралы 15 қаңтар 1918 жылғы жеделхаттың интернационалдық сипатын тану қиын емес. Оған облыс комиссары Ляшкевич, қырғыз комитетінің төрағасы Мәрсеков, крестьян кеңесінің төрағасы Самарин қол қойған. Алаш қайраткерлері Ресей империясында қарымды күш, елеулі орынға ие барлық партиялар мен қозғалыстардың қайсысымен болса да конструктивті, бүкпесіз, келіссөз бірлескен қимылға әзір еді. Мейлі бұл атаман Дутов, Колчак немесе Сібір автономияшылары болсын, бәрібір. Колчак өз көзқарасын 1918 жылғы 8-23 қыркүйекте Уфада өткен мемлекеттік кеңесте мәлім етті. Алашорда башқұрт түркі татар үкіметі танылмасын, тек мәдени ұлттық автономия ғана танылатын болсын. Қазақтың ұлт басшылары кешікпей өз одақтастары Колчак, Дутов, тағы басқаларынан саналы түрде ара жігін ажырата бастады деп жазады тарихшылар. Азамат соғысы туып кетпеу үшін олар кеңес үкіметімен келіссөз жүргізуге кірісті. 1919 жылғы 13 ақпанда башқұрт өкілдерінің қатысымен өткен бүкіл қырғыз ұлттық кеңес өкілдерінің бірлескен жиынында кеңес үкіметі жағына өту ұйғарылды. Қазақтарға мүлде құрып кету қатері туып тұрған жағдайда кеңес жағына өту қазақтармен келіскен түрде жүзеге асты деп жазды. Өз естелігінде башқұрт қозғалысының басшысы Зәки Уәлидей Тоған 1919 жылғы 20 ақпанда полктар менің көз алдымда қызылдар жағына өтіп жатты. Мен саптардың жүрісін бақылап тұрдым. Солдаттармен сәлемдесу кезінде көз жасыма әзерге болдым. Солдаттардың көбі жылап бара жатты. Саптар өтіп болғанда мен Шабарман Ахмет Зиянның иығына сүйеніп тұрып өксіп жыладым. Біз бостандық пен демократия идеяларын құрбанға шалған едік. Осыдан алаш әскерінің большевиктер жағына шығын зардапсыз өтуін өз жауапкершілігіне алған Мұхамеджан Тынышбаевтың қандай күйде болғанын сезу қиын емес. Немесе жеңіске жеткен кеңес билігімен жаңа қарым-қатынастарды реттеу жолында таңғажайып дипломатиялық шеберлік танытқан Әлихан Бөкейханның күйі қандай болды? Бұл кезде Халық комиссарлары кеңесінің 1918 жылы 5-ші қыркүйектегі қызыл террор туралы қаулысы күшіне кіріп тұрғаны белгілі. Онда тылды террор арқылы қауіпсіздендіру бірден бір қажеттілік болып табылатыны, кеңестік республиканы тап жауларынан оларды концентрациялық лагерлерде қамау арқылы қауіпсіздендіру керектігі, ақ гвардияшы ұйымдар мен бүліктерге қатысы бар адамдардың барлығы атылуға жататыны жарияланған болатын. Алаш жерінде срочно, совершенно, секретно деген белгімен 1919 жылғы 21 желтоқсанда армия штабынан Түркістан майданының қолбасшысы Михаил Фрунзеге жолданған командарм Каширин және революциялық әскери кеңесінің мүшесі Шеншев қол қойған хатта былай делінген: қырғыз халқы басшыларының саяси қызметінің негізінде 1. Қырғыз халқының нақтылы дербестігі, 2. Бітіспес екі ағым арасындағы шиеленіскен саяси қақтығыс жағдайында қорғансыз қырғыз халқын қырғын мен талаудан сақтап қалу болуға тиістеді. Алашорда саясатының бірден бір қажетті екіұдайылығы қазақтармен келісімнің формальды қағаз жүзіндегі сипатынан, 2-ден оларға шамасынша қарсыласып отыруынан көрініс тапты. Мәселен, ресми түрде Орал қазақтарымен одақтаса отырып, Алашорда өзінің нақты күштерінің кеңес әскерлерімен белсенді күреске қатысуынан үнемі жалтарып отырды. Мұндай саясат халыққа недәуір елеулі жеңілдіктер әкелді. Армия командирі Каширинның кеңес жағына өтуші Алашорда тобының жергілікті әскери бөлімдер тарапынан болуы мүмкін зорлықтан қорғалуына кепілдік берілуін сұраған енді бір жеделхаты кеңесті үкіметіне қарсы белсенді күреске қатыса тұрса да қырғыз саяси қайраткерлерін қудаламау туралы Халық комиссарлары кеңесінің жарлығы, тағы басқа сұранымдар мен уәделер тек уақытша ғана сипатта болғаны бүгін бізге белгілі.
ақ және қызыл жалынмен алаулаған екі оттың ортасында қалған Алашорда саяси қайраткерлері саяси тығырық жағдайында батыл және шешімді түрде әрекет жасай білді. Алашорда үкіметінің төрағасы Әлихан Бөкейхан, Халел Ғаппасов пен Жанша Досмұхамедовты Мәскеуге Ленинмен және ұлттар халық комиссары Сталинмен кездесуге жіберді. Ленинмен Ахмет Байтұрсынов та кездесті. Пролетариат көсемінің тапсыруымен әртүрлі комиссияларға кірді, бірақ толық түсінік болуы мүмкін емес еді. Келісуші жақтардың мұрат мүдделері мүлде қарама қайшы болды. Бірі туын диктатура деп көтерді, екіншісі бүкіл халықтың тарихи тағдырын жоқтады. Қазақтарға Ақпан революциясы қаншалықты түсінікті болса, Қазан әлеуметтік революциясы соншалықты түсініксіз көрінді, деп жазды Ахмет Байтұрсынов 1919 жылы. Ресейдің шет аймақтарында ол барлық жерде қорлау, қиянат жасау және ерекше диктаторлық үкімет билігімен қатар жүргізілді. Бұл пікір большевик Тимофей Седельниковтың Ульянов Ленинге жолдаған хатының әуенімен барынша сәйкес келеді. Орыстарды шаруашылық ісінде қуып жетуге деген ынтаға толы соңғы 50 жылда делінген онда, 10 қазақтың 9-ы іс жүзінде және саналы түрде нағыз пацифистерге айналды. Неге олар принципті түрде құрылтай жиналысын қолдады және неге принципті түрде большевиктер мен азамат соғысына қарсы болды? Оның себебі, дейді хат авторы, бұл пацифистер үшін даулы мәселелерді шешудің бейбіт, заңды жолдары бәрінен де оңтайлы. Өзіңі тиесіліні аласың, бересің, болса төлейсің. Ешкімді төпештеуің керегі жоқ, саған да ешкім соқтықпайды. Седельников өз жолдауын мынадай ұсыныспен аяқтайды. Қырғыздың, қазақтың тонаушылықтан ада интеллигенциясына жол беру керек. Коммунизмге табын деп тамағына пышақ кезеуді тоқтату керек. Бұған олар өздері де келеді, бірақ ақылмен, асықпай және саналы түрде. Бұл аса құнды пікірден біз алаш қозғалысының басы қасында болған арыстарымыздың ел мүддесін жанқиярлықпен қорғап қана қоймай, сонымен бірге озық ойлы адамдарды мұрат мақсаттарының айқындығы мен ізгілігіне иландыра білгендігін көреміз. Мұның бәрі сүйсінуге, бас үйге тұрарлық. Большевик басқару ұйымдары арқылы арнайы тікелей жарлықтар түсірілген екен. Радикалды сипаттағы ұлтшыл, алашшыл, алашордашыл қалыптағы және Колчак үкіметінің осы Қазақстан территориясына күрескен ақ гвардияшыларын түпкілікті құрту деп, қарсыласу, мүмкіндігінше тұтқынға алмау, оларды түпкілікті көзін адам ретінде жойып жіберу мәселесін қойылған екен. Бұл енді президенттік архивтегі материалда дәл. Сонымен қатар, егер алашқа қатысы бар кеңес үкіметіне қызмет істеп отырған қайраткерлердің өзін саяси сенімін анықтау керек және 1922 жылдан 22-23 жылдан бастап оларды мемлекеттік қызметтен ығыстыру деген мәселесі көтерілген екен. Сонда 1924 жылға дейін Алашорда қайраткерлерінің басым бөлігі тіпті түгелдерлік деуге болады, қазақстандық саяси биліктен ығыстырылды, және жасын келіне байланысты қызметтен тайдырылды, болмаса олардың қызметтерінде экономикалық қылмыстар бар деп мына Халел Ғаббасов, Ахметжан Қозбағаровтарға байланысты айтуға болады. Алаш ең алғашқы қазақ ұлттық интеллигенциясының тамаша шоқ жұлдызы. Ол Евразия мәдени кеңістігінің көкжиегінде таң ғажайып дара тұлға Шоқан Уәлихановтан кейін небәрі жарты ғасыр өткен соң ұлы Абайдың ізін баса пайда болды. Және қасқағым сәтте әлеуеттенгені сонша оның даусыз саяси аргументтерін тек артиллерияның құлақ тұндырар гүрсілімен ғана жеңуге болатын еді. Бұл шоқ жұлдызда Әлихан Бөкейханның таңғажайып тұлғасы көзге түседі. Қозғалыстың басшысы, Алаш автономиясы үкіметінің болашақ төрағасы Әлихан Омск техникалық училищесін, кейіннен Санкт-Петербург орман техникалық институтын бітірді. Ресейдің солтүстік астанасында студент кезінен бастап саяси күрестің ілгері сапында болды. Марксизмді, басқа да партиялардың бағдарламаларын зерттеді. Бірінші мемлекеттік думаға депутат болып сайланды. Петербургте шығып тұрған меншевиктік товарищ, кадеттік реч, слово газеттеріне редактор, Торғай облысы бойынша уақытша үкіметтің комиссары болды.
Жойқын сілкіністер кезеңінде алаш арыстары өздеріне нақтылы әрі зор жауапкершіліктер жүктеді. Идеялар халық ахуалын терең білудің нәтижесінде туындап жатты. 19-шы ғасырдың соңы, 20-шы ғасырдың басында Әлихан Бөкейхан қазақ халқының жерге байланысты мүдделерін зерттеу және қорғау мақсатында Щербина мен Швецовтың экспедицияларына қатысты. Зерттеу қорытындылары кейін алаш съезінің жер қатынас жөніндегі шешімінің негізіне алынды. Алаш арыстары бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде тыл жұмыстарының жан түршігерлік жағдайында жүргендермен бірге болды. Соғыстан қайтып таланған, тоналған, күйреген ауылдарына оралғандарды орналастыруды міндетіне алды. Тұлғалы саясаткер Әлихан Бөкейхан елеулі көркем шығармаларға рецензия жазды, Абай мұраларына пікір айтты. Ақынның тұңғыш өлеңдер жинағын шығаруға қол ұшын берді. Роман деген не деген ғылыми зерттеу еңбегін жазды. Орыс, үнді, түркі тілдес жазушыларды қазақшаға аударды, өз халқының тарихын терең зерттеді. Оның «Исторические судьбы Киргизского края» атты еңбегі 1903 жылы Санкт-Петербургте жарық көрген «Россия полное географическое описание нашего отечества» деген көп томды альманахтың 17-ші томында басылды. Ахмет Байтұрсынов. Бір өзі бүкіл академия. Елінің азаттығы мен теңдігі жолындағы жан қияр күрес жылдарында қазақ лингвистикасы мен әдебиеттану ғылымының, оның ішінде Абай танудың негізін салып үлгерді. Халел Досмұхамедов, Санкт-Петербург императорлық әскери медицина академиясын алтын медальмен бітірген. Пермь губерниясында, Түркістан мен Оралда орыс-қазақ батальондарында әскери дәрігер болып қызмет атқарды. Жақып Ақбаев, Санкт-Петербург университетінің заң факультетін алтын медальмен бітірді. Тұңғыш қазақ заң магистрі. Мұхамеджан Тынышбаев, тұңғыш қазақ транспорт инженері, Петербургте білім алған. Студент кезінде оппозициялық партиялардың қызметіне белсене араласты. Солтүстік Астанада автономистер съезінде сөз сөйледі. Екінші мемлекеттік думаға сайланды. Уақытша үкіметтің Жетісудағы комиссары болды. Мұстафа Шоқай, Санкт-Петербург университеті заң факультетінің түлегі. Студенттік жылдары Әлихан Бөкейханның ұсынуымен мемлекеттік думаның мұсылман фракциясында хатшы болды. 5 шет тілін жете білді. Әлихан Ермеков, репрессиядан ғайыптың құдіретімен аман қалғандардың бірі, кейіннен әйгілі математик. Семейде гимназияны алтын медальмен, одан соң Томск технологиялық институтын тәмамдады. Қозғалыстың жалында жаршысы, жігерлендірушісі Міржақып Дулатов 1909 жылы Уфада шығып, 1911 жылы көп тиражбен қайта басылған «Оян қазақ» жинағы үшін қуғын көрді, айлап түрмеде отырды. Алаш арыстарының әр қайсысы таңғаларлық саяси жігер және биік адамгершілік таныта білді. Тамаша қайраткерлер портретінің ғажайып галереясын өкінішке орай шағын документті фильмге толық сыйғызу мүмкін емес. Кейіннен Алаш партиясы туының астына топтасқан тұңғыш қазақ интеллигенциясының саяси платформасы мен іс жүзіндегі әрекеттері уақыт талабына сай болуымен қатар өзінің қарапайымдылығы мен халықтың қалың бұқарасына барынша түсінікті болды. Халық үлкен кіші демей оқу білімге ұмтылды. Ұлт мектебінің бастауыш буындары әр болыста ашылды. Екінші бүкіл қазақ съезінде қатысушылар Ресей Федеративті Демократиялық Республикасының құрамындағы Қырғыз облыстары территориялық ұлттық автономиясы идеясын, жергілікті халықтың жерін тартып алуды тоқтатуды, әйелдер теңдігін, жаппай бастауыш білім мен рухани мәдени жаңғырту мәселелерін жақтады. Автономия жарияланған жағдайда Қазақстан территориясында тұратын басқа ұлттардың пікірімен санасу ескерілді. Мұның бәрі риторика емес еді.
Баспасөз кімнің қолында болса, билік сонда, деді Міржақып Дулатов. Деректерге қарағанда 1913-1917 жылдар аралығындағы қазақ тілінде 1,5 миллион дана кітап пен мерзімдік басылым, газет журналдар жарық көрді. Троицкіде Айқап журналы, Оралда Қазақстан, Семейде Сарыарқа газеті, Абай журналы шықты. Алаш идеясының қалыптасуына және кең таралуына үлкен үлес қосқан Қазақ газетінде 1917 жылғы 21 қарашада Алаш партиясы бағдарламасының жобасы жарияланды. Алаш орда үкіметінің тарихында Семей қаласының алатын орны өте ерекше. Өйткені сонау 18 жылы, 1918 жылы осы уақытша тұратын орны Алашорда үкіметінің Семей қаласы деп белгіленгеннен кейінгі оның тарихы осындағы Семей қаласындағы оқиғалармен қат-қабат тығыз байланысты болып келеді. Енді сол кездегі мысалы Алашорда үкіметінің облыстық комитеттері, қалалық комитеттерінің құрылуы, сол Алашорда үкіметінің атты әскері, Алаш милициясы дегендеріңіздің бәрі осы Семей қаласында құрылып, Семей қаласында өздерінің қызметтерін атқарды. Ұлы алашордашылар Жүсіпбек Аймауытов пен Мұхтар Әуезовке сын қалаған Абай журналында бірінші дүниежүзілік соғыста қазақ жастарын тыл жұмыстарына алуға қарсы халық көтерілісін аяусыз жаныштағаннан кейінгі қазақтардың аянышты хал ахуалына байланысты мақалалар жарияланды. Жазалаушы отрядтардан қуғын сүргін көрген жүздеге мың отбасы Қытайға қашты. Мұхамеджан Тынышбаевтың мәліметіне қарағанда, олардың жартысынан астамы жат ел, жат жерде қаза болды. Отанына оралғандар азамат соғысы мен большевиктік коллективтендіру саясаты салдарынан қырғынға ұшырады. 20-шы ғасыр қазақ даласына семсердің шыңылын, зеңбіректің гүрсілін ала келді. Алаштың арыстары қатерге кеудесін төсіп, атамекен сар даласын таяп келген трагедиядан жанын сала қорғады. Олар отандастарымыз орыс халқы, діндестеріміз мұсылман, татар халқы, сондай-ақ басқа да көрші халықтар өрттің жалынында лаулап жанып жатыр деп жар салды. Қазақтарды дүниежүзілік соғыста Ресей мемлекетін қорғауға шақырды. Сөйткен оларды ұлтшыл, халық жауы атандырды, бірінен кейін бірінің көзін жойды. Бұл ретте миллиондаған жазықсыз жандардың қанына ортақ болған Шая Ицович Исаковичтің қанқұйлы бейнесі көз алдыға келеді. Қазақстанда ол Қазақ өлкелік комитетінің хатшысы Филипп Голощёкин ретінде белгілі. Голощёкин келген кезде ол кісі мынау тарихта, жалпы Қазақстан тарихында емес, Ресей тарихында да қаныпезерлігімен қалады деп есептейміз. Өйткені бір ғана Роман Травлетін құртылуы осы Голощёкин қатысы бар екенін біледі. Одан тысқары мынау бүкіл дүниежүзілік кеңістікте проценттік салмағы жағынан алдыңғы орында, ал жалпы саны жағынан Украинадан кейін екінші орында екінші көрсеткішке жеткен, бізге ол қасіретті көрсеткіш. Қазақ даласындағы қазақ ұлтын құртуға бағытталған саясаты Голощёкин оны енді тарихтағы орнын анықтап беріп отыр. Ол жөнінде сөзді қозғап қажет жоқ деп есептейміз. Алашордаға байланысты көзқарасы, Алашорданың үшінші буын өкілдерін құрту керек деп. Кеңес энциклопедиялық сөздігі. Алаш – контрреволюциялық, буржуазиялық, ұлтшыл партия. Панисламизм және пантюркизм идеологиясы. Ал шынында Алаш қозғалысының әсерімен Қазақстанда ұлттық рухани ояну, ұлт санасының жаңаша қалыптасу кезеңі басталды. Халық өз басшыларына қалтқысыз сеніп, соңына ерді деуге негіз бар. Өзін қуатты саяси күш ретінде сезінді. 1917 жылдың соңында Семей уезі земство сайлауында қазақ ұлтының өкілдері 40 орынның 38-іне ие болды. 1918 жылдың басында сол уездің құрылтай жиналысының сайлауында партиялар мен қоғамдық ұйымдардың 14 тізімінің ішінде Алаш бірінші орынға шығып, мүмкін болған 70200 дауыстан 58300 дауысқа ие болды. «Свободная речь» газеті сайлауға қырғыздар барынша ынталы болды деп жазды. Алаш идеялары халық мүддесімен астасып жатты. Стратегиясына келсек, ол Абайдың гуманистік және
интернационалистік идеялары негізінде түзілді. Қозғалыс күрескерлері қатарында ақынның ұлы Тұрағұл, немере інісі Шәкәрім, рухани мұрагері Мұхтар Әуезов және бүкіл өмірі Абай есімімен тікелей байланысты Әнияр Молдабаев тағы басқа ақын дәстүрін жалғастырушылар болды. 1921-22 жылдары әйгілі Әнияр үйінде Міржақып Дулатов пен Әлихан Бөкейхан тұрды. Осы үйден тұтқынға алынды. Бұл адамдар ұлы өзгерістер жолында күресті. Ұлы зауалдардан, қақтығыс, қан төгістен сақтанды. Қарусыз, қорғансыз, бейбіт күн кешкен қазақ халқын қанатымен қалқалап, қырғыннан сақтап қалу үшін мүмкін болғанының бәрін жасады. Осының бәрі қазақ жерінде ғұмыр кешіп жатқан барлық халықтардың өзара түсіністігі, мүдделер ортақтығы жағдайында ғана іске асалатынын көрі және сезіне білді. Жалпы алаш деген сөздің өзінен бастайтын болсақ, бұл ұғым бауырластық, ағайындастық деген мән береді. Яғни бұл не деген сөз? Бұл халықтың өзінің ұлттық санасын, халықтың өзінің халық екенін, бар екенін білдіретін ұғым. Сондықтан бұл ұғым белгілі бір ұлттың санасын көтеретін ол кеңестік идеология қажеті болмаған болатын. Ақын Ілияс Жансүгіров кейінгіге қанатты тұлпар, құлагердің қайғылы тағдыры туралы реквием дастан жазып қалдырды. Ақынның өзіне де аласапыран заманда алаш туын көтерген оның көптеген замандастарына да дәл сондай қайғылы тағдыр тап келді. Тарихшы ғалымдардың айтуынша, қазақ халқы ата жұртты, туған жерін басқыншы шапқыншылардан қорғай отырып, 300 жыл бойы қантөгіс ұрыстарды бастан кешіріпті. Ән, жыр, поэма, эпос, қисса дастандарында ерлік дәстүрі мен бейбіт күн аңсауларын әдемі бітіреді. Ежелгі халық дәстүріне сай, алаш қайраткерлері қозғалыстың туыстаушылары ғана емес, сонымен бірге оның жаршылары, жігерлендірушілері халықтың жаны мен жүрегі бола білді. Ел қорғаны қолы мен қанаты, оның үстіне келе жатқан жаңа заманның жаңа рухани мәдениетін жасаушылар ретінде танылды. Турксибті жобалап, салуға қатысқан теміржолшы инженер Мұхамеджан Тынышбаев айдауда жүріп, Москва мен Донбасты жалғастырған теміржол құрылысында жұмысты істей жүріп, қазақтың әрі терең, әрі тамаша шежіресін жасады. Арыстар, бірі заңгер, дәрігер, енді бірі технолог, инженер, ұлттық рух, ұлт мәдениеті майданның талантты күрескерлері болды. Олардың жан тебірентерлік нәзік әрі қуатты азаматтық пафосқа толы әндері, алаш азаматтарының атын атауға тыйым салынған соңғы жылдардың өзінде халық аузынан түскен жоқ. Бұл әуен саз мұрасының дені қазақ операларына кірді. Намыс құлы, ар иесі ардагерлерді тарих көкжиегінде бас имей қасқайған қалпында көреміз. Соңғы сағаты соққан Әлихан Бөкейхан большевиктер билігін ешқашан сүйген емеспін, бірақ мойындауға мәжбүрмін деуі қайсар өрлік үлгісі. Азаттық прогресс үшін күрес, биікке өрлеудің ілгері жылжудың алдыңғы қатарында болу, қай тілде сөйлеп, қай дінге сиынғанына қарамай, барлық ұлт пен ұлыс үшін іргесі құтты рухани әлем тұрғызу, жер жаһан қауымдастығында лайықты орын алу алаштан бізге аманат. Бірлік пен келісімді ғасырлардан ғасырларға жеткізу алаштан аманат. Тарихымыздың ең жарқын ерлік пен елдікке толы беттері алаш қозғалысымен байланысты. Онда өмірін халық бақыты үшін күреске арнаған адал ұлдардың асқақ арман, терең тебіренісі өшпестей болып жазылған. Алаш қозғалысы мәселесі дегенде бұған ең мықты бағасын берген ол еліміздің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ол айтқан, ұлт мүдесін ойлаған, ел мүдесін ойлаған бірден бір қозғалыс ретінде алаш қайраткерлері мемлекеттілік мүдесін ойлаған ұлы қайраткерлер деп айтқан болады.
алаштың мүшелері алғашқы ақпан революциясына ілесе шыққан күрескерлер еді, деді Нұрсұлтан Назарбаев қазақ тілінде шығатын баспасөз қызметкерлерімен кездесуде сөйлеген сөзінде. Олар патша ұлаған соң еркіндік бола ма деп сенді. Алайда большевиктердің саясаты бұл үмітті ақтамады. Сонда да алашордалықтар еркіндік ұранын айта берді. Ақыры сол үшін құрбан болды. Тәуелсіздік ойын оятқан сол ағаларымыз сол мұратқа жеткізу бақыты біздің ұрпақтың маңдайына бұйырды. Туған еліміздің бостандығы мен болашағы үшін, еліміздің тәуелсіздігі мен халқымыздың азаттығы үшін құрбан болған ардагер азаматтарды басымызды иіп еске алайық. Олардың өршілі рухы мен асқақ мұраты халқымыздың жүрегінде жаңғырып, жадында мәңгі жасай берсін. Женген пролетариат диктатурасы алашордашыларды аяусыз жаныштады, бірақ оны халық жүрегінен өшіре алған жоқ. Қазақ интеллигенциясының бір бөлігінің еркін жолын баяндай отырып, оны интеллигенцияның екінші бөлігіне, атап айтқанда өзгеше жол таңдап, Ленин партиясына, большевиктік идеяға ақырғы дем, соңғы тынысына дейін адал болғандарға қарсы қоюдан аулақпыз. 30-шы жылдар қасіретті екі жағына да ортақ болғаны біздің есімізде. Жасампаз күрескерлердің қайғылы тағдырына азалы ән реквием емес, ғажайып ерлігіне ән ұран, гимн арнаймыз. Олардың арман мұраты, ерлік жолы бүгінгі күні бір арнада тоғысты. Олардың қай-қайсысы болса да, тәуелсіз Қазақтың еңселі үйін тұрғызып, өз отанын іргелендіруді мақсат етті. Көпшілігіне бұл отан ордада өмір сүрудің сәті түспеді. Бірақ тарих билігінің әділеттілігі сол, рухы күшті сол қаһармандардың қайсысы болса да, іргесі құтты бұл үйді өз басы үшін емес, Қазақстан халқы ақ таңы бүгін атқан жарқын болашақтың игілігі үшін тұрғызды.